құрметті оқушылар келесі кезекте 13 үшінші тақырыптың с тобына байланысты бірнеше есептерді мысал ретінде қарастырамыз олай болса 13 үште он бесінші жаттығудың бірінші есебі бұл жерде біз теңдеуді шешуіміз қажет бұл теңдеуді шешу үшін ең алдымен бірінші және екінші көпмүшелер бір біріне көбейтіліп тұр оларды көпмүшелерді көбейту қасиеттерін пайдаланып жақшаларды ашып шығайық ең алдымен иксті қа көбейтеміз бұл кезде ик квадрат болады Ал осы x-ті минус 9-ға көбітетін болсақ, минус 9x болады. Енді бірінші жақшаның екінші мүшесін, яғни 10-ды, екінші жақшаның тағы да әрбір мүшесіне көбітіп шығайық. 10-ды -да x-ға көбітек 10x болады. Ал 10-ды -да минус 9-ға болсақ, минус 90 болады. Азайтылған, айтылған, енді келесі жақшаның квадраты берілген, яғни x-8-дің квадраты. Бұл жақшаны ашу үшін біз осы жетінші сыныптың соңғы жағында қысқаша көбейту формулаларын өтеміз ол кезде бұл жақшаны ашу сіздерге жеңілдеу болады формула қою арқылы біз қазірге ол формуланы білмейміз сол себепті x минус сегіздің квадраты деген өрнекті x минус сегіз көбейтілген X минус сегіз деп түрлендіріп жазып аламыз тең бұны былай түрлендіріп жазған себебіміз а квадрат деген өрнек а көбейту а болып түрленетінін жақсы білесіздер бұл жерде тура солай x минус сегіздің жашан сыртында квадраты демек x минус сегізді өз өзіне көбейту деген сөз олай болса бірінші x квадраты тағы да өзін қайтып жазайық мында тұрған минус тоғыз x плюс он икс бір бірінен азайтылады таңбасы плюс болады плюс икс қалады дан тоғыздан онды азайтсақ бір қалады бір икс деп жазбаймыз сол үшін икстің өзін ғана жаздық минус 90. ал енді келесі көп бір біріне көбейтіп тағы да жақшаны ашып айық x x-ті көбейсек x квадрат болады бірақ жақшаның алдында минус таңбасымен таңбасы өзгеріп минус x квадратқа ауысып кетеді тура ауыс осы қа минус 8-ді көбейтеміз ол кезде минус сегіз x болады бірақ жақшаның алдындаы минус таңбамен плюс сегіз бұл бұлда ауысады енді минус сегізді екінші жақшаның әрбір мүшесіне тағы да көбейтіп шығайық минус сегізді қа көбейтетін болсақ минус сегіз бірақ жақшаның минус 5, плюс сегіз x ауысады болды минус сегізге минус сегізді болады Жақшына сұртында минус пен минус 64-ке түрленіп кетеді. Тен 0. Ал енді, бұл жерде x квадрат және минус x квадратты қысарып кетеді. Ал қалған ұқсас мүшелерді бір түретін болсақ, 2 қосылған 8x, қосылған 8x бұл. x-қа 8x қосақ 9x болады, 9x-қа тағы да 8x қосақ 17x болады. Демек, 17x. Мұнда тағы ұқсас мүшелерді қарайтын болсақ, минус 90, және минус 64. Олар бір-бірмен қосылады, бірақ таңбасы минус қоп жазылады. Бұл кезде минус 154 болады. Тен 0-ге. Енді минус 154-ті теңдіктің екінші шағына таңбасын плюс қоп жібереміз. 17x тен сонда 154-ке. Мұндағы x-те отырғамыз тен болады. 17x-қа көбетіліп тұр, ол теңдіктің екінші шағына бөліп болып барады жүз елу төрт бөлінген он жеті болып ал енді біз бұл бөлшекті аралас сан түрінде түрлендіріп жаза аламыз ол кезде тоғыз бүтін он жетіден бір деп бөлшекті түрлендіріп жазуға болады мінекей осылайша біз x тің сан тауып алдық ал енді келесі кезекте теңсіздікті шешуіміз қажет бұл теңсіздікті шешу үшін ең алдымен тағы да көп мүшені көп мүшеге көбейтудің қасиетін пайдаланып шақшаларды ашып алайық а ны а көбейтеміз а квадрат болады а -ны, ны минус беске көбейтсек минус бес а болады енді алтыны аға көбейтеміз ол кезде алты а шығады алтыны минус беске көбейтсек минус отыз болады жақшаның сыртында минус а квадрат бар бұның барлығы кіші немесе тең нолден мұнда тұрған а квадрат және минус а квадраттар қысқарып кетеді өйткені олардың таңбалары әртүрлі ал минус бес а плюс алты а бір бірімен қосылып бұл жерде тек қана а деген өрнек қалады минус отыз кіші немесе тең нөлден минус отызды теңсіздіктің екінші жағына өткізетін болсақ а деп отырғанымыз кіші немесе тең отыздан деген жауап шығады сондағы бұл теңсіздік орындалу үшін а ның мәні отыздан кіші немесе тең болу қажет мінекей біз теңсіздікті орындап алдық ал енді с тобына байланысты соңғы мысалымыз он үште он жетінші жаттығудың бірінші есебі бұл жерде біз тепе теңдікті дәлелдеуіміз қажет неке теңдік берілген бұл теңдіктің дұрыс орындалып тұрғанын дәлелдеуіміз қажет ол үшін ең алдымен жақшаларды көбейтудің қасиеттерін пайдаланып ашып алайық бірінші жақшаны ашу үшін б ны б ға көбейтеміз б квадрат болады ал б ны минус төртке көбейтсек минус төрт б болады бірінші жақшаны ашып алдық енді келесі екі санын бір біріне көбейтіп ашайық көп мүшені көп мүшеге көбейтудің қасиеттерін пайдаланып олай болса б ны б ға көбейтеміз онда б квадрат болады таңбасы плюс ал б ны тоғызға көбейтетін болсақ плюс тоғыз б шығады енді минус сегізді б ға көбейтеміз минус сегіз б болады минус сегізді плюс тоғызға көбейтсек ол кезде минус жетпіс екі болады мінекей екі көп мүшені де бір біріне көбейтіп ашып алдық енді соңғы жақшамызды түрлендіріп жазып алайық b минус үштің жақшаның сыртында квадрат деп берілген біз мұны түрлендіріп b минус үш көбейтілген б минус үш деп жазап аламыз b минус үштің квадратын өйткені бұның алдында мысалды айтып кеттім мысалы а квадрат дейтін болса а көбейту а деп жазып алатынбыз бұл жерде а ның орнына b минус үш деген өрнек тұр сол себепті b минус үш көбейтілген б минус үш деп b минус үштің квадратын түрлендіріп, түрлендіріп жазып алуға болады тең болады тоғыз б азайтылған тоқсанға теңдіктен кейін өрнектің өзін жазып алайық енді ұқсас мүшелерін біріктірейік мұнда ұқсас мүшелерден б квадрат плюс б квадрат бар олар екеуі қосылып екі б квадратты береді тағы да минус төрт б плюс тоғыз б -бі. бір біріне азайтылып плюс бес б қалады минус сегіз б сол кезде бұлардың барлығы бір бірімен қосылып азайтылып минус үш б береді енді азайтылған жетпіс екінің өзін жазамыз мінекей бұларды ықшамдап алдық келесіде жақшаны бір біріне көбейтіп ашайық б ны б ға көбейтсек б квадрат болады алдындағы минус екімен көбейтіліп минус екі б квадрат болады енді тура осы б ны минус үшке көбейтеміз минус үш б болады алдындағы минус екіге көбейтіп плюс алты б ға ауысып кетеді енді бірінші жақшаның екінші мүшесін яғни минус үшті екінші жақшаның әрбір мүшесіне көбейтіп шығайық минус үшті б ға көбейтсек минус үш б болады жақшанң сұртына минус екіге көбітіліп, бұл да плюс алты ға түрленіп кетеді минус үшті минус үшке көбейтсек плюс тоғыз болады оны минус екіге көбейтсек минус он шығады тең теңдіктің екінші шағында өрнектің өзін тағы да жазайық тоғыз б азайтылған тоқсан мінекей жазып алдық ал енді бұл жерде тағы да шығайық бұл жерде екі б квадрат және минус екі б квадрат деген өрнектер бір бірімен қысқарып кетеді өйткені біреуінің таңбасы плюс екіншісі минус ал енді қалған ұқсас мүшелері қарастыратын болсақ минус үш б плюс алты б бұл жерде плюс үш б қалады оған мына жерде плюс алты бны қосатын болсақ сонда тоғыз б деген өрнек шығады б бір бірімен қосып азайтатын болсақ тоғыз б қалды ал енді минус жетпіс екі минус он деген бүтін сандарымыз қалды олардың да екеуінің таңбасы минус сол себепті қосылып таңбасы минус болады жетпіс екіге он сегізді қоссақ тоқсан болады мінекей жазып алдық тең болады бізде теңдіктің екінші жағында да тура осылай тоғыз б минус тоқсан деген өрнек болады. мінекей осылайша біз тепе теңдікті дәлелдеп шықтық осы мысалдардың негізінде қалған есептерді шығаруларыңызға болады